100 таңдаулы IT стартапшы. Өңірлердегі жаңалық ашушылардың ең қызықты цифрлық әзірлемелері трекерлер нарығында ілгерілейді. Қазақстанда бірінші қазан күні бастау алатын жаңа бағдарлама жайында толығырақ цифрлық Қазақстан хабарында. Стартап жобаларды дамыту үшін алғашқы онлайн бағдарламаны Қазақстанда іске қосты виртуалды акселератор идеяны 2 ай ішінде табысты бизнес жобаға айналдырады. Басты талап – жаңашылдық IT саласын дамыту керек. Іріктеу кезінде блокчейн технологияларға және жасанды интеллектке ерекше көңіл бөлінеді. But free does that mean it's available for everybody? Виртуалды акселератор бағдарламасы толықтай тегін және кез келген сатыдағы кәсіпкерге арналған. Олардың қатарында студентте болуы мүмкін. Бірақ барлығына бірдей тегін дегенді білдірмейді. Біз тек осыны қажет ететін адамдарға ғана көмектесе аламыз және ол барынша тиімді болады. Көбінесе өңірлерден келген новаторларға қолдау жетіспейді. Олардың барлығы өз идеясының бірегейлігіне қарамастан, өткен жылы Экспо аумағында ашылған халықаралық технопаркке оқуға келе алмайды. Нұрсұлтанда тұратындар Астана хабтың ресурстарын толық пайдаланады. Бұл туралы цифрлық көрсеткіштерге сүйенсек, тек 5 стартаптың әзірлеушілері 3 ай ішінде 124 мың доллар инвестиция тартты. Олардың сату көлемі орташа 97%-ға көбейді. Технопарк ашылғаннан бастап нарыққа 200-ден астам IT жобалар шығарылды. However, if you think about it, біздің миссия бұл барлық елдерге арналған инновацияны жүзеге асыру үшін жақсы жағдай жасау. Біз стартапшыға идеясын басқа қалаға тартуға мәжбүр еткіміз келмейді. Алматыда, Қарағандыда, Павлодарда және еліміздің басқа қалаларында үздік стартаптар бар. Және оларды біздің бағдарламаның барлық мүмкіндігін алып, осында келулері үшін кедергілерді алып тастағымыз келеді. Виртуальный акселератор – это онлайн-программа. Қазақстанның кез келген нүктесінде бола тұра, сіздің аталмыш бағдарламаға қатысу мүмкіндігіңіз бар. Негізгі басымдылық та аймақтық жобаларға беріліп отыр. Яғни олар да Астана Хаб ұйымдастырған бағдарламаларға қатысулары керек. Өтініш жібересіз, содан кейін белгілі бір іріктеуден өтесіз. Сондай-ақ біз тек IT жобалармен жұмыс істейміз. Жоба іріктеуден өткеннен кейін оған трекерлер бекітіледі. Бұл кәсіпкер үшін тәлімгер. Ол сіздің стартап қандай сатыда тұрғанына қарамастан, дұрыс бизнес-модельді құруға көмектеседі. Идея, прототип немесе тіпті алғашқы сату. Жетекшінің міндеті әзірлеушінің жолында барынша аз кедергілер кездесуін қарастыру. Бұл адам әр апта сайын сізбен байланысады. Мысалы, аптасына 1 сағат немесе екеуіңіз үшін де ыңғайлы уақытты белгілейсіздер. Сізге идеяңызды тестілеуден өткізуге көмектеседі және дамуына жол ашады. Кейінірек сіз жобаны әрі қарай қалай дамытуға болатыны жөнінде шешім қабылдай аласыз. Онлайн бағдарламаға қатысушылардың бірі Руслан Сариев. Ол виртуалды акселератордың оның әзірлеген өніміне сұранысты көбейтетініне сенімді. Я считаю, что Астана Хаб. Менің ойымша, Астана Хаб стартапқа үлкен қолдау көрсетіп отыр. Тіпті масштабтау үшін қандай да бір табысы бар компанияларға да көмектесіп келеді. Бұл қазір идея деңгейіндегі жобалар үшін, оны жалпы дұрыс тұжырымдау үшін, бұл өнім қалай болатынын, ол кімге қажет екенін және оны одан әрі дамыту үшін берілген бірегей мүмкіндік. Онлайн бағдарламалар шеңберінде 100 стартапшы қолдау алады. 2 ай ішінде әрқайсысы өз жобасын қалыптастырып, тестілеуден өткізеді. Осылайша әзірлеушілер уақытын үнемдеп, қаржылық шығыннан құтылады. Мы действительно почувствовали вот эту поддержку. Біз шын мәнінде осы қолдауды сезіндік. Бұл бағдарлама болмағанда әлі де кедергілермен бетпе-бет кездесіп жүре беретін бедік. Бағдарламаға қатысу үшін өтінім 25 қыркүйекке дейін қабылданады. Сауалнаманы Астана Хаб сайтында толтыруға болады. Бастау 1 қазанға белгіленді. Оқу тегін. Бұдан басқа технопарк күндізгі оқудың жаңа курсына адам жинауды бастады. Ол 3 айға есептелген. Мұнда ілгерілету MVP сатысында стартап үшін жүргізіледі. Қатысушылар үшін 100-ден артық сағат халықаралық стартапшылардан білім беру тренингтері, салалық мамандардың кеңестері, бизнес-инкубаторлар және қорлар мен инвестициялық сессиялар әзірленді. Сондай-ақ 6-шы лектің қатысушылары технопарк аумағында тұрып, коворкингке қол жеткізе алады.